Өнер адамы болғаннан кейін көп мынау гастрольдік сапарларда жүреміз, үйге кеш барамыз. Сол сәтте бізді ең ұзақ күтетін ата-анамыз екен. Үйге барамыз ғой енді, кешігіп барамыз, достарымыз бар қаншама. Бәрі күтеді, үйтеді, бүйтеді, уақыт өтеді, ұзақ жол, жолдан шаршап барып үйге таң ата барасың ғой енді. Таң ата барып осы ата-анама білдірмей-ақ қойыншы, ертең таңертең түсіндіремін ғой деп, аяқ киіміңді шешіп жаймен кетіп бара жатсаң, ата-анаң жатқан бөлмеден дауыс шығады. Асан, балам, келдің ба дейді. Келдім деймін әрине. Бірақ кейбір жастарымыз келдік қой, не болды сонша ұйықтай бермейсіз бе деп жекіріп жатады. Менің айтқым келгені, тағы да біраз жыл арадан өткеннен кейін сол есіктің алдынан аяқ киіммен өт, қаласаң өлең айтып өт, сол босағаның табалдырығын құшақтап тұрып жыласаң да сол дауысты қайтып естімей қалуымыз мүмкін. Сондықтан барымызды, бағымызды осы бар сәтінде бағалайық. Менің осы бүгінгі республика сарайында кеш беруіме де үлкен қанат болған, арман болған осы ата-анам бүгін менің осы кешімнің қадірлі қонағы. Кеше пневмонияның кезінде қатты қорықтық қой, осы арманым өмір бойы арман болып қалам екен деп. Аллаға шүкір, ата-анам бүгін келіп отыр. Қошемет деп қойсаңыздар болады. Жаңағы менің алғашқы гүлімді беріп жатыр ғой. Мен бүгін арнайы ерте тұрып барып базардан анама гүл сатып алдым. Соны табыстауға рұқсат етіңіздер, болса алып келсін. Бала кезімде дәл осылай арман болып еді. Даже түсіме кіретін менің. Дәл осылай тұрып, ата-анамның қасында тұрып, ата-анама бір ән орындап берсем елдің көзінше деген. Осы бір жаман кешімнің аты да қойылмаған негізі. Асан Бердешевтің жеке әні деп қойдық қой. Негізі бүгінгі кешімнің аты осы менің ата-анам. Ата-анама бір ән деп аталады. Жаңа ән жаздым. Сол әнімді сол арманыма бүгін жетіп отқаныма өте қуаныштымын. Толқып тұрмын іштей. Ал сіздер соны қолдап, осыған көбіп отқан сіздерге үлкен рахмет айтқым келеді. Ата-анама бір ән қабыл алыңыздар. Отыра беріңіз, папа. Отырыңыздар. Қазақстандық барлық ата-аналарға қатыра-қатыра қошемет! Самайыңа ақ түстім мә, ана жаным. Соны көріп мұңайып тұр балапаным. Мен үшін асқар тауым, әке тайым. Ағарғанын шашыңыздың қаламадым. Әке тайым, батаңыздан бақ табамын. Әке дайым, ұлыңмын деп мақтанамын. Әке дайым, ана жаным, барлық бақыт жанарыңда. Ана жаным, жәннет сенің табаныңда. Ана жаным. Ana şım kartayım.
kıymaşı aman jürşü. Жанарыңда ана жаным жәннәт сенің табаныңда ана жаным. Kablanızlar. Жүрегімде ерте ашылған махаббаттың гүлісің бе сен? Кірпігіме келіп асылған көздерімнің мұңысың ба сен? Сенің ғана бағың болам де сендірген едің, неге енді ұмыт бәрінде үмітімді сөндіре бердің? Шоң, сені жаным ұмыта алмаймын. Шоң, сені мәңгі есте сақтаймын. Шоң, сені жаным ұмытқаным жоқ. Шоң, қадам ашы жүрегімде оқ. Қалай ғана ұмытайын мен өзің менен өткен күндерді? Балшырына қамалмай қалған сол ғажайып айлы түндерді. Түсіме енші жұбатайын өзімді бір сәт. Елесім ұп қасыма келші, соның өзім мен үшін бір бар. Қолым жетпей сенің шашыңа, шаштарыңның исін сағындым. Күлімсіріп тұрып қасымда еркелегеніңді сағындым. Алмаймын жоқ, сені мәңгі есте сақтаймын. Жоқ, сені жаным ұмытқаным жоқ. Жоқ, қадам ашы жүрегімде оқ. Қалай ғана ұмытайын мен өзің менен өткен күндерді? Балшырына қамалмай қалған сол ғажайып айлы түндерді.
жаным жок жок кадамашы жүрөгүмдө о калай гана унутайын мен өзүң менен өткөн күндөрдү басырына кана алмай калган сол гажайып айлы түндөрдү Туман боп адасып қалсам жолдарын өмірдің көрсетпейді ешкім көрсетпейді ешкім Үлғығыл әкеңнің әрізім балам қалмасын өтелмей парызым балам осылай ақылға салатын мені ақылшым сен ғана жалғызым мана жалғызым мана Осылай ақылға салатын мені Ақылшым сен ғана жалғызым мана Жалғызым мана Сөзімнің бүрігі мәні жоқ мүмкін Ән жазсам мәнімнің жаны жоқ мүмкін Мен бүгін әнімді сен үшін айтам Сен болып түсінер бәрде бір күн Бәрде бір күн Үлғығыл әкеңнің әрісін балам Қалмасын өтелмей парызым балам Осылай ақылға салатын мені Ақылшым сен ғана жалғызым манам Жалғызым манам Осылай ақылға салатын мені Ақылшым сен ғана жалғызым манам Жалғызым мана Сен үшін гүлім, сен үшін